Егер де сіз қандай да ақша суммасын армандап жүрсең, онда осы техниканы жаса. Сәлем достар, бұл құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Достар, бұл денежное желание техникасын полнолуниеде жасау керек. Полнолуние бізде, яғни ай 8 ноябрь күні толады. Сол күні жасауға болады. Алды бұрын осы техниканы сізге салып жатырмын, себебі әлі уақыт бар деп бір блокнотыңызға немесе дәптеріңізге белгілеп қойсаңыз болады. 8 ноябрь күні ай толады, яғни полнолуние деп атайды. Сол күні осы техниканы жасауға болады, бірақ кешке қарай жасау керек, күн ұясына батқаннан кейін. Итак, ол үшін бізге не керек? Бізге любой бір свеча керек. Менде мынандай свеча бар, жасыл. Әрине сізде новыйын алуыңыз керек. Новый свеча, любой, даже таба алмай жатырсаңыз, тортқа арналған свеча да жарайды. Болмаса, кәдімгі парафиновый свеча да, шам да жарайды. Сосын бұны әр ай толған кезде жасауға болады. Әр полнолунияда жасай беруге болады. Эффекті нығая береді. Сонымен достар, мен осындай подсвечнигім жоқ, осындай крышкаға свечаны бекіттім. Одан кейін спичкамен міндетті түрде, басқа зажигалка зат жарамайды. Міндетті түрде спичкамен жағасыз. Оң қолма, сол қолма ешқандай разница жоқ. Міне мен жақтым. Свечан жанған бойынан сіздер дауыстап дұғаны 7 рет оқуыңыз керек. Дұғада атыңыз деген жерге өз атыңызды айтасыз. Менің свечам зорға сүмірейіп қалды, оқырсын. Жанбай жатыр. Дұғада атыңыз деген жерде атыңызды айтасыз. Әркім өзіне жасау керек. Біреу үшін бұл техниканы жасауға болмайды. Осылай дауыстап айтасыз 7 рет дұғаны. Атыңыз деген жерге атыңызды айтасыз. Дұғаны 7 рет оқып болғаннан кейін желанияңызды, тек бір ғана желание болу керек. Сол желанияңызды қайта-қайта 7 рет тағы дауыстап айтасыз өзіңіздің желанияңызды. Одан кейін достар, осы свечаның жанып болуын қадағалауыңыз керек. Басқа шаруаларыңызбен де айналыса беруіңізге болады, бірақ свеча құлап кетіп, бір затты жағып кетпеу үшін қадағалағаныңыз жақсы. Содан кейін свечадан осындай қалдық қалады, оны аласыз да, любой осындай қағазға орап свечаны осылай орайсыз. Одан кейін осы қағазды табалдырықтың, үйдің, мысалы, мынау кіреберіс есік қой, мына жерде табалдырық. Сол табалдырыққа аяқ киім шешетін кілемнің астына, немесе мына шетке, или мына шетке бір күн тұру керек осы қағаз, жаңағы свечаның қалдығыменен. Сосын бір күн тұрғаннан кейін таңертең тұра салысымен мына қағазды алып, сіз любой ағаштың түбіне тастауларыңыз керек. Болды достар, басқа еш нәрсе жасамайсыз. Осыдан кейін сіздің ойлаған суммаңыз келеді. Көп ұзамай эффекті сол бір айдың ішінде келеді. Әр айда жасай беруге болады. Әр айда бір желанияда сонда. Жасап көріңіз достар. Мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеоға шейін, келесі видеоға көрерменнің сұрауы бойынша квартира алу техникасын салатын боламын, достар. Менің видеомды қадағалап отырыңыздар. Лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Сау, сәлемет болыңыздар.